Оттан оттан да ыстық. Бұл қағиданы әр азамат естен шығармағаны жөн. Қаланың мектеп оқушылары алғашқы әскери дайындықтан нөмірі 40-шы орта мектептің базасында өтуде. Биыл бұл жиынға 376 ұл мен 479 қыз бала жұмылдырылған. Учебный центр по начальной военной подготовке. Биыл алғашқы әскери дайындық екілікке шақталды. Соңғысында 200-ден астам жасөспірім, соншама қыз бала бар. Олдар таза ауада барлық тапсырмаларды орындап, баға алса, бойжеткендер медициналық білімдерін саралайды. 5 күнге шақталған жиында болашақ отан қорғаушылар 5 арнайы сабақты игеру шарт. Ол тактикалық дайындық, яғни ұрыс кезіндегі алғашқы амалдар. Кейін жалпы әскери қызмет туралы мәліметті игереді. Азаматтық қорғанысқа қатысты тапсырмаларды орындап, бірден баға алады. Ал әскери топографияда берілген аумақтың картасын жасап, өздерінің география және геометрия пәндерінен берілген білімдерін саралайды. Бүгін әскери сбордың соңғы 5-ші күні. Балалар әрине жеңіл емес, бірақ біз тырысамыз. Балаларға өте қызықты, ұнайды. Сон әскери жаттығулар әрине қажет. Себебі болашақта кім әскери болғысы келеді, кім сонда өзінің рухын тәрбиелейді. Оқушылар сондай граната лақтырып, оқ атып дәлдіктерін тексеріп қана қоймай, автоматты уақытқа жинайды. Барлық тапсырмаларды орындағаннан соң әр оқушыға бір ортақ баға қойылады. Жиынның аяқталуымен жасөспірімдер қажетті бағаларын алды. Бұл жолғы дәстүрлі патриоттық сарында өткен жиын салтанатты парадпен аяқталды.